түнгі сағат 3:30-да 102 нөміріне Шымкенттегі Көмешбұлақ шағын базары жақтағы кафенің әкімшісі хабарласып көмек сұрайды. Бұл апайдың айтуынша, кафесінде отырған бір топ қыздар төбелесіп қалыпты. Тіпті оларды ажыратуға сол маңдағы жас жігіттердің де шамасы келмеген. Жігіттер ажырасып жүр деп айқайладым мен. Көмектесіңдерші дедім. Жігіттер әшейін құшақтап екі қатын далаға шығып, кінәміз сол. Басқа кінәміз жоқ біздің. Ана жігіттер келген соң сендер танисыңдар ғой. Танисың, сол үш қыз тауып бер дейді ғой маған. Мен ол үш қыз танымаймын. Әшейін отырған қыздар еді. Просто жас қыздар болғаннан кейін әлі келмеді бұларға. Жуан ғой. Екеуі енді топ топ шашын жұлып алды қыздарым. Ертең келеді ол қыздар өліп қалмаса. Ертең көрсетемін ол қыздарды. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері қоғамдық тәртіпті бұзған азаматшаларды арнайы көлікке отырғызып, барлығын Абай полиция бөліміне алып кетті. Қазір бұл істің мән-жайы толық тексеріліп жатыр. Шымкентте 18 жасар қыз ұрлық жасайын деп ұсталып қалды. Бұл бойжеткенді Әл-Фараби полиция бөлімінің қызметкерлері тұтқындаған. 102 нөміріне қаладағы сауда орталықтарының бірінің қызметшісі хабарласып көмек сұрайды. Оның айтуынша, бутигіндегі джинсы шалбарды біреу ұрлап кетіпті. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері 1998 жылы туылған Мақтаарал ауданының тұрғынын тұтқындады. Сағат 16:50 шамасында нөмір 812 авто экипажына шақырту берілді. Мегацентр сауда орталығында ұрлық орын алып отыр деп аталған мекенжайға дер кезінде келіп жеткенде бір күдікті азаматша анықталды. Тергеушілердің анықтағандай, бұл жас қыз джинсы шалбарға бекітілген дабыл белгісін бұзып ашып, киімді бутиктен алып кетпек болған. Мұны байқаған сатушы сауда орталығының күзетшілеріне хабар беріп, олар жас қызды ұстап алды. Бұдан кейін оқиға орнына келген полиция қызметкерлерінің қолына тапсырған. Бұл факт Әл-Фараби полиция бөлімінде тіркеліп, ұрлыққа қатысты қылмыс іс қозғалды. Ұрланған зат тәркіленіп алынып, иелеріне тапсырылған. Қазір күдікті азаматша ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылып, сотқа дейінгі тергеуісі жалғасуда. Шымкентте жергілікті полиция қызметінің рейді басталды. Жаңадан құрылған бөлімнің қызметкерлері бұрынғы жол патрульдік полициясының инспекторларынан тұрады. Тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істеп, қаладағы көлік жүргізушілерін тоқтатып, құжаттарын тексере бастады. Бұған қоса соңғы кезде автокөлік пен оның қосалқы бөлшектерін ұрлау фактісі жиілеп кеткені белгілі. Осындай рейдтердің бірінің барысында полиция қызметкерлері КамАЗ жүк көлігін тоқтатты. Мұның бір себебі көліктің дөңгелектері әбден лас болған. Инспекторлар жүргізушіге ескерту жасап, көлігін тазалауды бұйырды. Ондай рейдтер алдағы уақытта да жалғасады, дейді тәртіп сақшылары.